Сәлем сәлем достар. Бүгін біз соғысу ойынын жалғастырамыз. Достар, мен қанаттың өзі сіздерге түсірмей Өзбекстанды жаулап алдым. Афганистан, Қырғызстан, Тәжікстан білетін шығарсыздар сол жерде. Моңғолияны жаулап алдым сол кезде. Ана Мадагаскарды сіздер көрсетпедім қалай жаулап алғанымды достар. Достар, мен бүгін ядерный бомбаны Турцияға жібергім келеді. Өйткені Турция деген бағана Афганистан мен Түркменияны басып алғысы келді. Солайса миллионер шабуылдады. Сосын кейін мен Турцияны басып алдым. Достар, достар, Америка шықты! Достар, кетіңдер бар Америкалар! Америка кет! Достар, көрдіңіздер ме? Молодец, красавчиктер, красавчиктер. Достар, мен осы елді жаулап алғанын сіздерге көрсетпедім. Кешіріңіздер сол үшін де. Ал енді бомбаны Турцияға жіберейік. Турция дейді. 545 дейді, иә? Достар, қайда екен? Кетші бачинкасының бақсасында скринде. Қайдасың? Қайда Түркия? Достар, Түркияны давам едім. Түркия, Түркия, Түркия. Достар, Турция қайда? Турция қайдасың? Ей, Турция қайда мына Турция? Міне. Ал кетті Турция. Ақымақ Турция. Турция құрыдым. Турция құрисың енді. Турция енді сен құрисың ғой. Мынаны қара, күтіп тұр. Алақай, алақай деп мынаны қара, біздің жауынгері күтіп тұр. О, Турцияны. Достар, кешіріңіздер, кешіріңіздер. О, достар, мынаны қараңыздар. Қазір біз Түркияны деген спокойно жаулап аламыз. Достар, алақай. Біз енді Түркияны жаулап алу күшіне ие болдық. Достар, енді біз Түркияны жаулап аламыз. Алақай, достар, Түркияны жаулап аламыз. Түркияны жаулап алатын болдық, достар. Достар, ол үшін біз дайындалуымыз керек. Мынаны қараңдар менің күшімді. Менің күшім бағана негізі бұлар толып тұрған. Сол кезде Түркия Түркменді басып алды. Анау менің барлық нәрселерін басып алды. Сосын кейін солар не болып қалды. Қазір толтырып шығайын. Достар, оған уақыт керек. Қазір кездесеміз. Достар, Мадагаскар тағы да екінші рет өз елін құтқарып алды. Достар, мен бұны көрсетпекем сіздерге. Мадагаскар, достар, көрінемін. Не деген Мадагаскар? Мықты Мадагаскар деген тағы да өз елін құтқарып алды ғой, достар. Мадагаскар деген қандай ел өзі? Берілмейтін ел екен, иә? Достар, мен ойымша Мадагаскарды күшпен жеңу, күшпен жеңе алмайсың, достар. Бұл Мадагаскарға ядерный бомба жіберсек болды, ешкімде қалмайды Мадагаскарда. Солай болады деп мен ойлаймын. Келесі видеода Мадагаскарға ядерный бомбаны жібереміз, достар. Қазір күшімізді көбейтіп алайық. Достар, қазір мен күшімізді көбейтіп алуға сәл-ақ қана қалды, сәл-ақ. Сәл-ақ, сәл-ақ, сәл-ақ. Достар, осылай шалдай берейік Турцияға қазір. Турция қайдасың? Келе бер, Турция. Келе бер, Турция. Күш санасасың ба не? Қазір біз сені айырып кетеміз. Бұған тиіспей қояйын. Турция атака. Бұл Турция. Достар, білесіздер ме, Турцияны егер біз жеңсек, Сирия, Ирак, Израиль, Ливан деген, Иордания деген елдер тәуелсіздігін алады. Өйткені олар мынаны қараңыздар, көрдіңіздер ме? Сирия, Ирак, Иордания, Израиль тәуелсіздігін алды. Достар, мен қуаныштымын Түркияны басып алғаным. Әйтпесе Түркіменстанға шабуыл жасай береді, Түркіменстанға шабуыл жасай береді бір. Мынаны қараңыздар, күшін азайтып тастады. Достар, көрдіңіздер ме? Достар, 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 не деген көп экономикасы. Толтырып тастайын қазір, біз оны толтырып тастаймыз. Спокойно, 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 спокойно. Мынаны ұмытып кеттім, достар, мен. Достар, мен мынаны ұмытып кеттім ғой. Толтыруды. Қазір барлық елде толған ба? Ананы толтырып тастағам. Тәжікстан толтырып тастағам. Қазір Қазақстан қазір қалмасын. Осында әлі толып тұр. Достар, достар, достар. Түркияға шабуылдағанымыз күшті болды. Енді Түркияның күшін көбейтейік. Әйтпесе Түркияға Украина көмектесіп жүреді деп ойлаймын мен. Немесе Ресей көмектеседі. Шын айтайын, достар, Ресей көмектеседі. Немесе Сауд Арабиясы, немесе Ирак көмектеседі. Қайрақ Ирак көмектеседі. Достар, ал енді толтырайық мынау. Ей, толтырамыз сені. 100, 100, 100, 400, 400, 400. О, мынаған жетпей қалды, достар. Осылай толтырып тастау керек Түркияны. Тезірек, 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 тезірек. Толды, толды. О, қайда қашып бара жатыр? Ұшақ қашып бара жатыр ғой, достар, көрдіңіздер ме? Достар, видеомыз көпке созылып кеткен сияқты. Достар, келесі видеода кездескенше. Келесі видеода біз Мадагаскарға ядерный бомбаны жіберетін боламыз. Ал оның арғы видеосында Қытайға шабуыл жасаймыз, сосын Ресейге кетеміз, достар. Солайса бүкіл әлемді жаулап аламыз, достар. Достар, қазір Өзбекстан бізге не жіберіпті? Болды, болды, кетті бер. Достар, онда видеомызды аяқтайық. Сау болыңыздар, достар.